Атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде басты жаңалықтар. Студияда Қайырбек Жайлыбекұлы, армысыздар. Мұхтар Әблязов пен Виктор Храпуновты елге қайтаруға мүмкіндік бар. Олар түбі заң алдында қылмыстық жауапқа тартылады. Қазынадан қыруар қаржы ұрлап, шетелге тайып тұрғандар жайында бас прокурордың орынбасары Андрей Лукин осылай деді. Оның мәліметінше аталған істердің ескіру мерзімі жоқ, яғни қанша уақыт өтсе де заңды түрде өзектілігі жойылмайды. Ал Алматының экс-әкімі Виктор Храпунов бой тасалап жатқан Швейцария мен Қазақстан арасында екі жақты келісімнің жоқтығын прокурор жасырмады. Двухсторонних соглашений со Швейцарией у нас не заключено. Швейцариямен екі жақты келісім жоқ. Барлығы 19 келісім бар. Бірақ оның ішінде өкінішке орай Швейцария жоқ. Бірақ өзге конвенциялар бар. Мемлекеттер арасында ортақ принцип бар. Оның ішінде күдіктілерді ұстап беру мәселесі де жатады. Андрей Лукин экс-банкир Жомарт Ертаев туралы да айтып өтті. Ол Қазақстанға қайтарылуы туралы шешімге қатысты Ресейдің жоғарғы сотына шағым түсіруге құқылы екен. Ол үшін 10 күн уақыты болғанымен әзірге қандай да бір ақпарат келіп түспепті. На сегодняшний день бүгінгі таңда одан Қазақстанға экстрадициялауға қарсы арыз шағым түскен жоқ. Бірақ оның құқы бар. Алдын күні Мәскеу қалалық соты оны қамауда ұстамау туралы арызын қайтарып берді. Қолдамады. Қандай да бір ақпарат болса, біз сіздермен бөлісеміз. Мемлекет